Жуырда бас қаламызда халықаралық STEM олимпиадасы өтті. Әбудус Мұхамбетов атындағы облыстық дарынды балаларға мамандандырылған гимназия-интернатынан екі топ қатысыпты. Бірінші команда гран-при елінсе, екіншісі 5-ші орынға тұрақтаған. Шығармашылық сайысқа жер-жерден 20-дан астам команда қатысқан екен. Осы STEM олимпиадасына біз бір аптадай дайындалдық. Дайындық оңай болмады әрине. Көптеген қиындықтар болды, бірақ та біз жұмыла барлығын шештік. Осы робототехника мен достарым арқылы қызыға бастадым. Бір жылдай болар шамамен. Осы робототехника арқылы мен өзімде көптеген қасиеттер дамыта алдым. STEM-де біз ғимарат тұрғызу керек болды бізге. Жергісілікінісін тұйтарыс бере алатын. Аталмыш білім ұясында құрал жабдықтармен қамтамасыз етілген арнайы робототехникалық кабинет бар. Айта кетейік, мектеп оқушылары осындай олимпиадаларға белсенді түрде қатысады. STEM олимпиадасы жыл сайын өткізіледі. ТМД елдерінен оқушылар қатысады, командалар. Биыл 120-ға жуық команда болды. Со біздің мектептен екі команда шықты. Осы екі команда, осы 120 команданың арасында топ жарып гран-при алды. Бір команда, екінші команда 5-ші орын алды. Оқушыларымыз 2-3 жылдай осы робототехника үйірмесіне қатысады. Сонымен қатар төменгі сыныптардан біз 7-8 сыныптардан бастаймыз. Жеңімпаз атанған теріскейлік оқушыларға Астана IT университеті грант сыйлаған. Сонымен қатар ноутбук табысталыпты. Мадина Хаби, Олег Касинов, МТРК.